Украина тұрғындары Ресейге қосылу туралы референдум өткен аудандардан қашып жатыр. Мұны бүгін Рейтер агенттігі хабарлады. Ал Луганск, Донецк, Запорожье, Херсон облысының Мәскеу тағайындаған әкімшілігінің дерегінше, жергілікті халықтың 87-ден 99%-ға жуығы көршел құрамына кіруге дауыс берген. Президент Владимир Зеленский болса, бұл референдумдарды нәтижесі алдын ала белгілі болған әзілге теңеді. Ресей Мемлекеттік думасы Украинаның басып алынған аймақтарын құттықтап, референдумдарды сәтті өтті деп жариялап, олардың нәтижесіне қатысты пленарлық отырыс қазанның 3-4 күндері өтетінін хабарлады.